Ресейде мобилизацияға қарсы наразылық шеруіне шыққан 2300-ден аса азамат қамауға алынды. Ұлттар ұйымының адам құқы жөніндегі жоғарғы комиссар өкілі осындай мәлімдеме жасады. Көрші елдің түкпір-түкпірінде болған шерулер кезінде жалпы саны 2377 демонстрант бас бостандығынан айырылған. Тағы қанша адамның олардың қатарын толықтыратыны белгісіз. Қазір шамасы келгендер шекарасып жатыр. Әзірге оларға ешқандай тыйым салынған жоқ. Ресеймен шекаралас елдер арасын жалғайтын жолдарда кептеліс орнағалы бір аптадан асты. Украина басқыншылар тартып алған жерлерін қайтара бастағалы, Путин 300 мың адамды жинап, әскер қатарына қосу туралы бұйрық берген. Жартылай мобилизация және Украинаның 4 облысында өткізілген референдум халықаралық қауымдастықтың да наразылығын тудырды. Ресей Федерациясындағы мобилизацияға қарсы шыққан көптеген адамның қамауға алынғаны алаңдатады. Барлығын бостандыққа шығаруды талап етеміз. Билік еркін пікір білдіруге мүмкіндік беретін бейбіт жиындарды өткізу туралы халықаралық міндеттемелерін орындауы керек.